Шан сұрғышты әр адам талғамына қарай таңдайды. Мәселен, бірі көлеміне қараса, енді бірі сырт келбетінің сұлулығына мән беруі мүмкін. Бірақ шан сұрғыштың ең басты қаруы оның көрінісінде емес, қуаттылығында. Ал южнайтын құрылғының қуаттылығы екіге бөлінеді. Алғашқысы тұтынушыға арналған деп аталса, екіншісі ауаны жұту қуаттылығы деп аталады. Мұндай ерекшеліктерді ескермейтіндер қосалқы бөлшегіне де қарайды. Мен күнделікті тұрмыстық жағдайға көп қосалқы бөлшекті шан сұрғышты алғанды жөн көрдім. Себебі сіз бұл шан сорғышпен тек қана шаңды ғана сорып қоймай, сонымен қатар барқыт материалынан басқа жиһаздардың барлығын жуа аласыз. Мұндай шан сорғыштар көп функциялы болғанымен сіз үшін тиімсіз болуы ықтимал. Неге десеңіз, оның қосалқы бөлшегі көп. Сондықтан да оның бәрін бірдей пайдалана беру сіз үшін қиындық тудыруы мүмкін. Оның үстіне үйіңізде де көп орын алады. Негізі шан сорғыштардың үш түрі болады. Мысалға бірінші түрін алсақ, бұл қапшық түріндегі. Мысалға мына модельді алайық. Бұның ішінде мынандай қапшық тұрады. Бұл құрғақ тазалауға арналған. Қосқан кезде бүкіл шаң мына қапшықтың ішіне жиналады. Пылесосты шаң сорғышпен қолданып болғаннан кейін ішіне қапшықты жуып отырасыз. Шамамен айтқан кезде бір қапшық екі айға жеткілікті. Негізі ол адам жақсы қолданса, ол бірнеше уақытқа жетеді. Одайын шаң сорғыштардың мысалға тағы екінші түрі бар. Мысалға ең ыңғайлы қарапайым түрі ол жайғаны стаканға жиналады. Мысалға мына стаканның ішін ашасыз, мына стаканның ішіне барлық шаң жиналады. Стаканның ішін жуасыз және орнына қайтадан қоясыз. Шаң сорғышты сатып алмас бұрын дүкен ішін жақсылап аралап, өзіңіз ұнатқан құрылғы туралы толық мәлімет алып барып, шешім қабылдағаныңыз дұрыс. Сәлеметсіз бе, мен пылесос таңдауға келген едім, сондықтан пылесостар көп екен негізі, бірақ көзіме мына ақ пылесос түсті. Салмағы қанша болады екен осының? Бұл модельдегі пылесосты алсақ, бұның салмағы 5 килограмм болады. Бұл модельді сіз жуу үшін аласыз ғой? Иә. Мысалға мына модельді алсаңыз, ішін ашасыз да, арт жағында өзінің шелегі бар. Осы шелекке су құясыз. Түсінікті. Өзінің жуатын средстволарын құясыз, сол кездегі мына жерде кілемді, ковраланды, мысалға немесе әйнектерді жууға болады. Өзі жуып, өзі кептіретін шаң сорғыштарда орнымен пайдаланатын жандар үшін таптырмас көмекші. Әрине кез келген тұтынушы өзіне қажетті құрал саймандарды таңдар анық. Дей тұрғанмен де мамандар қапшықсыз үй жинағыш құралдарын пайдалануға кеңес береді.